Қазақ тілі. Сабақтың тақырыбы есептік және реттік сан есім. Оқу мақсаты есептік және реттік сан есімнің айырмашылығын анықтау. Сан есім есептік және реттік болып екіге бөлінеді. Есептік сан есім қанша, неше деген сұрақтарға жауап береді. Мысалы, 6 неше, 73 қанша, 912 неше. Реттік сан есім заттың ретін білдіріп тұрады. Нешінші деген сұраққа жауап береді. Мысалы, 31-ші, нешінші, 31-ші, 50-ші, нешінші, 50-ші, 46-шы, нешінші, 46-шы. Есептік сан есімнің жұрнағы болмайды. Реттік сан есімнің нышы, ніші, ыншы, інші деген жұрнақтары болады. Мысалы, 31-ші түбірі 31, інші жұрнақ. 50-ші деген сөзде 50 түбір, інші жұрнақ. 46-шы деген сөзде 46 түбір, нышы жұрнақ. Сөз құрамына талдағанда санның түбірін тауып, нышы, ніші, ыншы, інші жұрнақтары болады. Сұрақтарға жауап беріп, жауабын тұсына жаз. Сен қай көшеде, нешінші үйде тұрасың? Сен неше жастасың? Сенің отбасыңда қанша ұл, қанша қыз бар? Сен үйдегі нешінші баласың? Жазған жауаптарыңдағы сан есімдердің астын ирек сызықпен сыз. Оларға сұрақ қой. Оқулықтың 84-ші бетіндегі 36-шы жаттығуға қара. Мәтінді көркем етіп көшіріп жаз. Сандардың орнына жазба сөзбен сан есімдерді жаз. Жазған сан есімдеріңнің астын сыз. 37-ші жаттығу. Реттік сан есімдер нышы, ніші, ыншы, інші жұрнақтарымен жасалатынын есіңе ұста. Реттік сан есімдерді сөз құрамына талда. Мысалы, 1-ші, 2-ші, 5-ші, 6-ші, 7-ші, 9-ші, 30-ші. Бұл сөздер реттік сан есімдер. Енді осы реттік сан есімдерді сөз құрамына талдаймыз. 1-ші түбірі 1, інші жұрнақ болады. Осылайша қалған сан есімдерді сөз құрамына талдап шық.